Театр әртістері сондарынан сәулелі із қалдырған қайып берген Шахарбаным Есенғұловтарды еске алды. Қос қайраткердің мәдениет саласына сіңірген еңбектері ерен. Тағзым жасау кешіне зиялы қауым өкілдері мен шәкірттері жиналды. Ескірмес естеліктерімен бөлісіп, әртістерге арналған сурет көрмесін тамашалады. Жақсының аты өлмейді, ғалымның хаты өлмейді дейді ғой. Көзі көргендер, ол кісілерді осы жерде барда, қазақ театры барда, қазақ дейтін халық барда, ол кісілердің есімдері әлі де мәңгі жасай береді деген ойдамын. Бұл кеште саналы ғұмырын театр сахнасына арнаған өнер иелері қайып берген Шахарбану Есенғұловтар жайлы жылы естеліктер айтылды. Қос өнерпаз 1960 жылы Мәскеудегі жоғары театр училищесінде танысқан. Сол қалада шаңырақ көтерген. Арқалық, Жезқазған, Орал қалаларындағы жас театрларда бірге қызмет етіп тәжірибе жинаған. Ал Қостанай қазақ драма театры өнерлі жұптың жұлдызын одан әрі жарқыратты. Ол кісілердің тек қана осы театрға емес, жалпы қазақтың театр өнерінде ізі қалған үлкен еңбегі сіңген адамдар. 25 жылдан бері осы театрда өсіп, сахнаның қазіргі жақсы қызмет етіп жүрген актерлердің бәрі солардың шәкірті болған. Көрермендер де еске алсын дедім, ол кісілерді еске алудың өзі көрермендігі үлкен рухани азық береді. Өнердегі адамдардың екі өмір баяны болады. Көзі тірісінде, көзі кеткеннен кейін оның ар өмір жалғасады өнердегі жолы. Біз осы ұстаныммен, ағаймен, Шахарбану апаймен қайып берген ағайды еске алу кешін өткіздік. Қос актер да театрға келген әр көрерменді өз өнерлерімен риза ететін. Кейінгі буынға өнеге үлгі, тәрбие көзі, өнерге баулыған үлкен ұстаз болды. Еске алу кешінде театр әртістері қайып берген Есенғұловтың адамгершілік қасиетін, ал Шахарбану ханымның кәсіби шеберлігін еске алды. Ол кісімен мен бір жағынан ағам, бір жағынан дос болдық, біз семьямызбен аралас болдық. Мен қайып берген ағаммен, Шахарбану апаймен 30 жылдай таныспын. Қайып берген ағай Орал театрында істеп жүргенде Абай образын шығарды. Со Абайды телеарнадан кәдім күнде ана қара сөздерін оқитын. Бірақ грим салып, Абай болып қара сөздерін оқитын. Керемет оқитын. Ол әрі қазақ тілінде, әрі орыс тілінде оқып жаңағы халыққа Абайды танытқан соғысы болады. Мәдениет қайраткері қайып берген Есенғұловтың актерлік шеберлігінен бөлек қойған спектакльдерінің режиссуралық сипаты басымет. Көпшілік көңілінен орын алған туындылардың басты рөлін жары Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері Шахарбану Есенғұлова сомдаған. Өнер отауының іргесін қаласқан қос өнерпаздың есімі көрермен жадында мәңгі сақталады. Ақбота Дүйсенбай, Радион Бабич, Қостанай телеарнасы.